Ер жігіттің бойында болу керек 5 қасиет. Имандылық, сабыр, ақыл, тәубе мен шүкір, көркем мінез. Ұлдың жақсы болғаны өмірізі, ұлдың жаман болғаны көңілсізі. Келін жақсы болғаны келген дәулет, келін жаман болғаны бітпес бейнет. Қыздың жақсы болғаны нұры тамғаны, қыздың жаман болғаны қырсық шалғаны. Жігітке үш бірдей қуат керек. Ақыл қуат, жүрек қуат, тіл қуат. Біреуі кем болса, жігітке кемдік қылады. Үшеуі тең болса, ер жігіт ерлік қылады. Ал жүрегі мен ақылы немесе тілі кем болса, не болады? Жүрек кем болса, топта сөз айта алмайды. Ақыл кем болса, жөн жауап қайтармайды. Ақыл мен жүрек тең болып, тіл кем болса, ақылының бар жоғы байқалмайды. Жігітке әуелі білім керек, екінші ғылым керек, үшінші ұғым керек. Тағы не керек десеңіз, күтім керек, сонда жігіт түгел болады. Барлы тау, басаманның дені сау. Ұйықтамаса қабақ жау, ішпей жүрсең тамақ жау. Арық атқа қамшы жау, жыртық үйге тамшы жау. Тебеген болса биең жау, сүйіншек болса түйең жау. Түйең менен биеңді алып кетсе жиен жау. Қасарысқан қатын жау, қашаған болса атың жау. Ұл 15-ке келгенше қолға ұстаған қобызың, ұл 15-тен өткен соң тіл алмаса доңызың. Қызыңды күйеу алмаса, көрінгенмен ойнаса, бәрінен сол қызың жау. Асыл сөз адам таңдамас, қисын жөні келіссе. Ақылды адам ұмтылар, алдағы білім жеміске. Ақылдыны сыйласаң, одан алғыс аларсың. Ақылсызды сыйласаң, одан қарғыс табарсың. Ер жігіт қанша жақсы болса дағы, әйелге байланысты ердің бағы. Алғаны ерге серік бола алмаса, жігіттің болмашыдан сынар сағы. Жігіттер әйел алсаң тексеріп ал, төркіні нағашысы барлық жағы. Ақылы зейін көркі бірдей келсін, қор бекер керек емес беттің ағы. Іздеп келер інің бар болса, бақтың барын сонда біл. Аңсап келер ағаң бар болса, аруағың барын сонда біл. Аларды біліп бермегеннен без, ел жұрты қашып ермегеннен без, үйіне қонақ қонбағаннан без, көптің айтқанына болмағаннан без. Ер жігіттің әлсізге қоқаңдағаны тексіздігі, қыз баланың әр еркекке шошаңдағаны бетсіздігі. Әйелің жақсы болса, мейманыңның тұрағы, балаң жақсы болса, атаның жанар шырағы. Келінің салақ болса, келген қонақ осылай үйге кіре алмай тұрады. Жақсы әйелдер әрдайым жарқылдап алдан шығады, күйеуінің жайын ұғады. Жаман болса әйелің, күйеуі байқұс бұғады. Дүние деген жолақ, жан денеге қонақ. Тірлікте еткен жақсылық, өзіңмен кетер солақ. 15 жас құйын қуған желменен тең, 25 дауыл ұрған перімен тең, 35 ағып жатқан селменен тең, 45 аю аспас белменен тең. 75-те көңілің желменен тең, 80-де селкілдеген шал боларсың, 90-да толық миың ортаға түсер, 100-де дүниеден күдеріңді үз, өлмесең де өлдіден кем боларсың. Әдеп мәдениетіне тәрбиелейтін ырымдар мен тыйым сөздер. Үлкеннің алдын кеспе, адамды айналма. Кемтар адамға күлме, адамға қарап түкірме. Жаман бұзақы сөзге ерме, кісіге қару кеземе. Үлкеннің жолын кеспе, жақсыдан рахмет ал, жақсылығы тиеді. Анаға зекіме, азабын тартасың. Барды жоқ деме, барың жоқ болады. Баланы қауіптен сақтандыратын ырымдар мен тиымдардың түрлері. Отпен ойнама, оттан аттама. Пышақты шалқасынан қойма, пышақтың жүзін жалама. Аяқ қолыңды жіппен байлама, түнде суға барма. Жүгіріп үйге кірме. Тұрмыстық шаруашылыққа байланысты ырым тиымдар. Нан үстіне зат қойма,
нанды бір қолыңмен үзбе. Нанды лақтырма, сүтті төкпе. Сыпырғышты тік қойма, отқа түкірме, тұзды баспа. Мәдени гигиеналық мағынаны қалыптастыратын ырымдар мен тыйымдар. Шелектегі суға аузыңды салма. Саусағыңды аузыңа салма. Бас киіммен ойнама. Таңдайыңды қақпа. Басыңды шайқама. Екі езуіңді керме. Шашыңды аяқ астына тастама. Жағыңды таянба. Экологиялық тәрбие беретін тыйым сөздердің түрлері. Жалғыз ағашты жұлма. Көкті жұлма. Малды теппе. Суға дәрет сындырма. Құстың ұясын бұзба. Су шашып ойнама. Қазымыр болсаң ұлың кетеді. Қытымыр болсаң қызың кетеді. Сыйымсыз болсаң келінің кетеді. Тынышсыз болсаң серігің кетеді. Қатал болсаң жұратың кетеді. Сұраншақ болсаң ұятың кетеді. Ақылсыз болсаң бауырың кетеді. Ақымақ болсаң ауылың кетеді. Әр нәрседен көңілің кетеді. Мұратқа мінін түзеткен жетеді. Құрметті оқырман, арнаға жазылуды ұмытпаңыз. Және де пікір бөліміне өз ойыңызды жаза кетіңіз.